Ақтаудың 14-ші шағын ауданы мекен жайы бойынша есірткі заттарын сақтаған 29 жастағы күдікті ұсталды. Тінту барысында тұрғыннан 31 граммнан астам мефедрон тәркіленді. Сондай-ақ автокөлік пен пәтерін тексеру кезінде тағы 212 байлам мефедрон тәркіленді. Сонымен қатар құрамында псилоцибин бар 5 байлам галлюциногенді саңырауқұлақтар табылды. Күдікті есірткіні жасырған тағы бір орынды өз еркімен көрсетіп, ол жерден де 532-34 грамм мефедрон анықталды. Общий вес изъятых наркотических средств составил. Барлығы 768-38 грамм мефедрон және 165-43 грамм псилоцибин тәркіленді. Қазір аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297-ші бабы 3-ші бөлігімен тергеу жұмыстары басталды. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды.